Рустем Курманов 1981 жылы солтүстік Қазақстан облысының Ғабит Мүсірепов ауданында дүниеге келген. Көкшетау мемлекеттік университетін экономика және менеджмент мамандығы бойынша бітірді. Еңбек жолын 2003 жылы ауыл шаруашылығы министрлігі Ақмола облыстық аумақтық басқармасының жетекші маманы болып бастаған. Ол бұл лауазымға дейін 4 жылдан астам уақыт Қазақстан Республикасының ауыл шаруашылығы вице-министрі қызметінде болған. Рустем Жомарович, жұмысыңызға сәттілік тілейміз. Сіздің адамгершілігіңізді, біліміңізді, тәжірибеңізді жоғары. Мен ойлаймын, біздің облысқа үлкен үлес қосасыз деп. Құтты болсын. Тағайындаудан кейін облыс жолдарында жүргізіліп жатқан жұмыстар баяндалды. Биыл оларды жөндеуге 40 миллиард теңге бөлінді. Бұл қаражатқа 760 шақырымнан астам автожолды қалыпқа келтіру жоспарлануда. Оның ішінде 147 шақырым республикалық және 480 жергілікті автожолдар. Тағы 141 шақырым Петропавл қаласының кеншілік жолдары мен көшелері. Аудандық жолдар бойынша 18,9 миллиард теңге бөлінді, 33% игерілді. Айыртау ауданы бойынша 1,9 теңге бөлінді, 32% игерілді. Аққайың ауданы бойынша 2 жобаны іске асыруға 152 миллион теңге бөлінді. Конкурстық рәсімдер әлі басталған жоқ. Ақжар ауданы бойынша 6 жобаны іске асыруға 956 миллион теңге бөлінді, 13% игерілді. Есіл ауданы бойынша 1,2 миллиард теңге бөлінді, 57% игерілді. Жамбыл ауданы бойынша 1,2 миллиард теңге бөлінді, 30% игерілді. Жет айдың қортынсы бойынша кейбір аудандарда қаражаттың дұрыс игерілмеуі тіркеліп отыр. Өңір башысы жолдарды жөндеу жұмыстарының аяқталуына аз уақыт қалғанын атап өтті. Айдарбек Сапаров осы бағытта жүргізіліп жатқан жұмыстарды күшейтуді тапсырды. Надо постараться. Ауданға бөлінген қаражатты игеруге тырысуымыз керек, жұмысты күшейту керек. Егер проблемалық мердігер болса, ол біреуді қосалқы мердігерге алуы керек. Жұмыстар уақытылы орындалмай жатқан аудандарға барып, барлығын тексеру қажет. Сонымен қатар аудандарды абаттандыру мәселесінде бір жола тексеріп қайтуды тапсырамын. Биыл облыс орталығындағы жолдарды жөндеу бойынша ауқымды жұмыс басталды. Бұл жұмыстармен қала жолдары да қамтылған. Осы мақсатқа қазынадан 6,9 миллиард теңге бөлінді. Оның ішінде қайта жөндеуге 713 миллион, орташа жөндеуге 4 миллиард 300 миллион, ағымдағы жөндеуге тағы 1 миллиард 895 миллион теңге қойылды. По текучему и среднему ремонту. Ағымдағы және орташа жөндеу жұмысы бойынша жалпы ұзындығы 61,5 шақырымды құрайтын 35 көшеде жоспарланған. Қалада ағымдағы жөндеу жұмыстары мен 23 көшені қамту жоспарлануда. Орташа алғанда 12 көше. Бүгінгі таңда 18 көшеде жұмыстар толық немесе ішінара аяқталды. Асфальт төселінген. Қазір тротуарлар мен шекараларды орнату жұмыстары жүргізілуде. Өңір басшысы асфальт төсеумен қатар тротуарларды абаттандыру жұмыстарына көбірек мамандарды тартуды тапсырды. Сондай-ақ жақын арада проблемалық учаскелерді бақылау мәселесі де басты назарда.